Жар төсегінен ыстық, жар төсегінен ләззатты, жар төсегінен тәтті нәрсенің мынау жарық дүниеде жоқ екеніне Ақшолпанның көзі жетіп, көкірегіне түйгені қашан. Байлық бақыт емес, бедел, өзгені қорқытып, үркіту үшін, алдыңа әлсіздің тізесін бүктіру үшін ғана қажет екен. Ал жар құшағы. Атақты бай Қодай қосқан қосағы Қожаназардың дүние салғанына да 3-4 жыл мезгіл өтті. Қара жамырып жылын күтті. Бұдан емес, өзге әйелден, әлгі жаугерлікте қолға түскен Қонай батырдан сауғаға алған қалмақ әйелінен туған балалары Жем өзенінің бойындағы әдемі тоғайлықта, қазақ даласында бұрын соңды болмаған ас берді. Оған Кіші жүздің ханын шақырды. Атынан түскен ханның алдына қонақ үйіне жеткенше ақ киіз төседі. Кейін бұл жер Ақ киіз тоғай атанып кетті. Қайғының қара түндігі иығынан түсіп жеңілдеген сайын көңілінен әлдене арбағандай, әлдене денесін шымшылағандай, әлденеге омырауын қытықтатқандай болады. Әсіресе Наурыз мерекесі өткелі. Әсіресе күні кеше қайнысы ағаның орнына отырған жеңгесіне көріскелі келіп кеткелі. Тұла бойы өртеніп барады, өртеніп барады. Құс төсек құс мамықтан емес, жылқының сабаудай-сабаудай қылынан жасалған, тал шыбықтай бұралған, дененің тиген жеріне түрпідей тиеді. Мұның тілегені бір нәрсе: отағасының тамағын сыптай қытықтаған ұзын тарам сақалының, қыпша белін екі орап алатын салалы саусағы, ұзын қолдарының орны бөлек екен ғой. Бәрі-бәрі еске түсіп, Ақшолпанды төсектен атып тұрғызды. Құс жастықты құшақтап қайта жатқызды. Жұмсақ жастық оның құшағын толтыра алмай жұмырланды да қалды. Ызадан есік жаққа лақтырып жіберді. Жігерсіз жастық, еркек емес. Ызадан қолы дір-дір етті. Найза кірпіктер ашылып жабылып, жанардан жас моншақтары домалады. Ақшолпанның бұл өкпесі кеше келіп кеткен қайнысына болатын. Кейін әже болған кезінде ол қайны мен қайнағалары туралы: «Біреуі батылы жетіп көрпемді аша алмайды, ал қойшы қолаңды үстіме шығаруға қорсындым», – деп отыратын болды. Иә, кеше қайнысы әлі келген. Тұлғалы, ажар көркі бір еркектен кем емес жігіт ағасы. «Жеңеше, Наурызда көрісе келдім», – деді ол. Жасы өзінен мүшел кіші Ақшолпанды ата салтымен жеңеше дейді. «Жеңеше, жай күйің қалай? Қошан батыр өсіп келе жатыр ма? Ағаның қара шаңырағының иесі сол ғой». Әлінің шай қайнатым мен ет пісірім уақытының ішіндегі бар айтқан әңгімесі осы болды. Шайды үнсіз сораптады. Бағланның жас етін аузына үнсіз үсті-үсті тықпыштады. Қолын шайды, тісін шұқыды. Сосын: «Жеңеше, ертең ерте жүріп кетсем, жылқышылар қосында шаруам бар», – деді де сыртқа шығып кетті. Ақшолпан ойланып қалды. Әмеңгерлік жолмен қалауын сұраса, іштей осы қайнысын меншіктеп жүрген. Тек үйіндегі шүйкебасы долылау. Ақшолпан бір жыныстанбыз ғой, оның да тілін табамын деп ойлаған. Міне, енді сол көңілі құлаған қайнысы жеңгенің оңаша ақбоз үйіне арнайы ат басын тіреп қонғалы тұр. Демек, оның да көңілінде. Ақшолпан ақбоз үйдің ішіне екі төсек салды. Бірін кішігірімдеу, қойшы қолаңның төсегіндей жұқалтаңдау етіп төседі. Екіншісін екі кісілік, яғни бұрынғы отағасы бардағы төсектей көз жауын аларлық етіп салды. Не де болса, арадағы нәзік жіктің түйілген тұсын Ақшолпанның өзі шешуге ниеттенді. Сырттан үйге кіріп келген Әліге: «Қайным, – деді, – келісіңнің сыр құпиясын әлі ашпадың. Егер қонақ болып келсең, онда қонақ төсегің мынау», – босағада жақындау салынған жұпыны төсекті нұсқады. «Ал ағаңның орнын жоқтатпағалы келсең, төсегің мынау. Ылғи құстың мамығынан жасалған, шәйі жібектермен тысталған, қандай еркектің болса да есін алатын оттай ыстық жар төсегін көрсетті. Әлі жеңгесіне қарап қалды. Жасы 20-дан енді асқан келіншек қырдың қызыл түлкісіндей құлпырып ақ тұр екен. Дүниеде сірә бұдан асқан сұлу ұрғашы болмас. Жүрегі бүлк етті. Жанарын әлгі сұлулық жасқап, өзінен мүшел жас кіші, бірақ қазіргі сәтте үстемдікті, билікті өз қолына алып тұрған келіншекке екінші рет тік қарауға батыл жетпеді. Осы сәт көз алдында үйіндегі бейпіл ауыз өз қатыны елестеген. Осы қылығын сезсе, күн ертең отының басын ойрандайтынын сезді. Әлінің маңдайынан тер бұрқ етті. Жеңешесінің бұл батыл қылығы оған жуса кетпейтін күнәдай көрінді. Егер қосылыспасақ болған күннің өзінде де неке суын ішісіп, айдай әлем алдында жария етіп барып жар төсегіне жату керек емес пе? Ақшолпан, деді ол сырт киімін кереге басына іліп жатып. Бүгін мен қонақ ретінде келдім, ал мүмкін кейін. Ақшолпан Әлінің сөзін аяқтатпай қатқыл үнмен үзіп жіберді. Қонақ болсаң төсегің анау. Өзі сыртқа атып шығып, өксігін баса алмай ағыл-тегіл ұзақ жылады. Тағдырын қарғады, әкесін қарғады. Өз әлін білмей отқа қолын көсеген кәрі қақпас отағасы Қожаназарды қарғады. Өмірі ойыншықтай көріп, бәріне келісім берген өзін қарғады. Қайнысының осындағы келісінің мәніне түсінбеген өзінің ерке қылығы сәтсіз болып шықты. Ақшолпан сол оқиғаны еске алып, әлі өзін де тағы қайталады. Жігерсіз жастық, еркек емес. Түн сылсымы, түн арбауы келіншекті ұйықтатар түрі жоқ. Байдың бұла қызы өмірдің қысастығына қысастықпен жауап бергісі, тіпті тәлкек еткісі келген. Бірақ қатал тағдыр аңғал, сәби көңілді бойжеткеннің түсінік түйсігімен тым күрделірек болып шықты. Ол оңаша үйде отырып, өз-өзінен мынадай мағыналы зар өлең айтатын болды. Омашалап басылып, төсек пұл жатқан шашылып, түлкі құйрықты қу тағдыр, қарғаймын сені ашынып. Сөндірген кім бар отын өз, жұлқысар шақта етін өз. Араша түспек ұзақтан қарғаймын әке қатыгез. Сақалын мұртын ақ басқан, кірпігін қарар қақпастан, балымды сорған тіліммен қарғаймын сені қақпас шал. Оттан да ыстық қойны бар, ашылған талай қойындар, қарғаймын тағы батылсыз қайнағалар мен қайнылар. Қайтемін жәудір көзімді, бола алмай шыққан төзімді, тәкаппарлықпен тартқан сазайын қарғаймын және өзімді. Дүние қоңыз, қуған кіл, шыққандай жаурап судан бір, не жаздым мені зарлатқан тылсымы мол қу тағдыр. Иә, тағдырының бұлай түзілуіне өзі кінәлі. Менің бетіме жан қарай алмайды, айтқаным орындалады дейтін өр көкіректігі де түбіне жетті. Олай емес, бәрі де алдамшы, жалған екен. Оның есіне Қожаназар байға қалай тоқал болғанын түсті. Әлімелінің аузынан тастамайтын айдай сұлу Ақшолпаны болатын бұл. Әкесі мыңғырған бай болса да, өзі аса сұлу қыз болса, Ақшолпаннан бақытты кім болмақ? Қызметші қыздардың бірі маңдайын сипап шашын өрсе, бірі балтыры мен санын сылайтын. Сол кезде бұл маужырап ұйқыға кететін. Жігіттердің аузында Ақшолпан, жеңгелердің аузында Еркежан, Сырғалым болатын. Бірде елінде той болды. Қыз бозбалалар отырған отау әр кезде көңілді ән күйге бөленбей ме? Ақшолпан қолына домбыра алып, мақпал даусымен үзілдіріп ән шырқады. Тойшылардың бірі есіктен, бірі іргеден, аттылар жабықтан таласа сығалап қалыпты. Кенет Ақшолпанның көзі жабықтан сығалап тұрған, ішінде сақалы әппақ, жанары нұрлы, құндыз бөрікті, асыл шапанды қартқа түсті. Әлгі паң мінезді қарт Ақшолпанға сүйсіне қарап тұр екен. Манадан бері ту сыртынан оқша қадалған көздің иесі осы екенін сезгендей. Мына ақшынақ шалға да қыз керек пе деп сыңғырлай күлді де, оған сары майдан дәметкен итім құрысын деп бозбалалардың бәрі қосылып күліп, қолдарын шошайтып, әлгі қызға тесіле қараған қартты мазақ етті. Бірақ Ақшолпан аузынан аңдамай айтылған осы сөздің кейін өзінің бар тағдырын шешерін сол бойда қайдан білсін. Жабықтан сығалап тұрған шал Адайдың атақты байы Қожаназар болған. Өзін құдай санайтын Қожаназарды әлгі сөз қамшымен қақ маңдайдан сарт еткізіп ұрғанмен бірдей болды. Тоты құс торға өзі түсті, деді бай іштей мырс етіп. Мына тотықыз кімнің бақшасынан екен, білші, деді қосшысына қарап. Сөйтті де тойдың соңына күтпей ауылына сал жүре берді. Той иелерінің ішінде абыржу пайда болды. Қожаназар өкпелеп кетіпті. Кімге? Әлімдерге. Неге? Сәлкей байдың сайқымазақ қызы ақшынақ шал деп масқаралапты. Ұят болған екен. Әлімдер, сендер Адайға ат шапан айып төлейсіңдер. Жігітке емес, қыздарыңызға мырзамызды сөктіріп. Қожаназарға да керегі осы қаңқу сөз еді. Келе Сәлкел байдың ауылына құдаттандырды. Айтқаны, топ ішінде абыройымды төккен қызға көңілім ауды. Шал демесін, аруым деп қадірлеп өтем. Ақшолпанға да Алла адамым осы деп тұспалдаған болар. Әйтпесе сақалыма жабысатын жөні жоқ еді. Сәлкен ауылының түндігі құйын соққандай тулады. Қожаназардың қай басынғаны. 80-дегі шалдың дәмесінің зорын, қызымыздың теңі болса бір жөн. Қойыңдар ағайын, қызымыздың өзінен жатқан айдаһардың құйрығын басып. Осы кезде Ақшолпан: «Әке, жатқан айдаһардың құйрығын бассам, басымды бәйгеге өзім тігейін. Бай малжанды келеді. Оны малмен қашырарлық. Әрі қанша бай болса да тауып бере алмайтын қалың сұраңыз. Қалың малым мынау болсын. Қожаназардың жасы 80-де ғой. Бір өңнен шашасы ақ, алаяқ 80 күрең құнажын байтал, 800 ақсарбас марқа, 40 алмас өркеш ақ тайлақ. Қандай байдан да бір-бірінен айнымайтын мұндай төл түрі табылмайтын. Қыз байламын естіген құдалар елге шапты. Қожаназар жылқышысы Есберді, қойшысы мен түйешісін шақыртып алды. Әке, деді Есберді, алаяқ шашақты 80 ақ күрең байтал бір айғырдың үйірінен тауып беретін. Байеке, деді қойшысы, 800 ақсарбас марқаңыз анау бөлек жатқан отар. Қожеке, деді байдың өзімен тұтас түйешісі, алмас өркеш 40 ақ тайлақ Қожаназардың келісінен табылмағанда қайдан табылады? Бірақ кәрі тарлан айғыр-ау, осы жолы үйірге түспей-ақ қойсаңыз қайтеді? Онсыз да әйел мен баладан кенде емессің ғой. Ақшолпанның қалың малы сол бойда Сәлкен байдың ауылына айдалды. Қожаназар байлығымен жеңіп кетті. Жылқышысы да, қойшысы да, түйесі де асыл тұқымды болып шықты. Жас ару аузынан жазды. Сөйтіп Қожаназарға тоқалдыққа келді. Алғашқы түн ортасында ыстық көрпені ашып, Шолпанжан, кәрі деме, жаным жас. Көңіліңмен маған берілсең, айтқаның екі етілмейді. Бісміллә рахман рахым деп теріс қарап солқылдап жылап жатқан Ақшолпанды бауырына басқалы өзіне қарата берген. Ашулы Ақшолпан оның қолын қағып жіберді де, маған жолама, деді. Қайта теріс қарап жатты. Бұдан кейін Қожаназар да қайтып қолын созған жоқ. Жұбатуды айтпады. Таң атты, әркім өз шаруаларына кірісіп кетті. Екінші түні де бір төсекте некелері қиылған ерлі зайыпты екі адам, дәлірек айтқанда 80-дегі шал мен 17-дегі жас қыз екі жаққа қарап жатып қалды. Ашуың басылсын, қақпанға түскен бөкенсің ғой, қайда кетермін дейсің деп ойлады бұл өмірден түздің де, төсектің де ләззатын көп татқан отағасы. Үшінші күн әрбірден соң Ақшолпан қосағына бұрылды. Бойындағы ашу тарап, жуасыпты. Мүмкін күндізгі абысын-ажындардың құлаққа сыбырлаған құпиялары да әсер еткен болар. Ақ білекті созып, ерінің мойнына асылды. Сосын наздана осы кісіні тұңғыш рет жабықтан көргендегі теңеуін әуендете қайталай тіл қатты. Құдай салды, мен көндім. Ақ шұнақ шал, бері жат. Қожаназардың құлағына бұл жолғы әсем әуен ырғағымен айтылған ақ шұнақ шал сөзі ілкідегідей түрпідей тиген жоқ, қайта аса бір жағымды, аса бір қайта баланы еркелеткендей естілген. Ақшолпан басына түскен тағдыр тәлкегін осылай жеңген. Аз күнде ақ байдың ерке тоқалына айналды. Қожаназар өзге әйелдермен мүлдем араласпай ұмытты. Дүниеге ұл келді. Ақшолпанның бағы одан сайын жана түскен. Отасқан соң 2 жылдан кейін Қожаназар дүние салды. Міне, содан бері жас келіншек жар төсегін ең ыстық, ең ләззатты сәтін аңсап, жалғыздықпен алысумен келеді. Түн тылсымы, түн арбауы келіншекті ұйықтатқан емес. Тұла бойын өртеп бара жатқан алапат жалын наурыз келе дүниедегі бар тіршіліктің жанданатын, қимыл қозғалысқа түсетін, махаббаттың бір жаратын әдеті ғой. Ақшолпанның бойында аласұрған бір нәрсе құжынап жыбыр-жыбыр еткендей. Бұл құрттың емі, тек жар төсегі. Көрпеде көпшікке мылғынып мыжынып қалған. Тіз киімін шешіп тастаған Ақшолпан шапанын желебейге жамылып тысқа шықты. Жер бірақ бір қара матадан құрап тігілгендей әдемі көрпе тәрізді. Шығыс жақтан баяу қызыл жел еседі. Есік алдындағы қоңырайған бақа төбенің көлеңке жақ баурайындағы күріт нардың ортасына жүресінен отыра кетті. Есімді есірі кеткен. Тезірек жер астына көміліп, құм толғыр неме, мә саған мұздай қарасатайын. От болып өртенген денеге қысқы ызғардан айырылып, моп-момақан күйге түсіп жатқан сап-салқын ұлпа қар тиген бойда жұп-жұмсақ болып ерді. Өрттің емі су емес пе? Ыстық дене рахат сезімге бөленгендей бей-жай тарта бастады. Тұла бойдан шымырлап тер бусанғандай болды ма? Ақшолпан маужырады. Бір рахат сезімге бөленді. Түндер бойы қағылмаған кірпік жұмылып ұйықтап кетті. Келіншек оянып кеткенде таң рауандап келе жатты. Тұла бойы жеп-жеңіл, маңағы өрттің жыбырлаған құрт құмырсқаның бірі де жоқ. Су сепкен тозаңдай басылған. Келіншек өз-өзінен таң қалды. Тіпті не болғанын, бұл жерге қалай келгенін, неге кешкенін есіне түсіргелі біраз тұрды. Ақшолпан содан кейін түнгі жар төсегі ләззатын аңсаған сезім арналысынан бір жола құтылды. Пенделікпен, нәпсі құмарлықпен ісі жоқ ол елдің ақ жаулықты әжесі болды. Оның алдынан қайны да, қайнаға да, абысын да, ажын да, келін де, қыз да кесе көлденең өтпеді. Ақшолпан қыздай қосылған қосағы Қожаназарға адал күйінде дүниеден кетті.